Сәлем, сәлем, сәлем. Қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Үш бала шағаларыңыз аман есен ба? Маған тіркеліп, қолдау көрсетіп, пікір қалдырып жатқандарыңызға рахмет. Барлығын ескеретін боламын. Біз жаңадан бастап жатқандықтан кейбір қателіктер, дыбыстың ақырын шығуы дегендер болып жатса, олардан кешірім өтінем, алдағы уақытта барлығын дұрыстайтын боламыз. Көш жүре түзеледі дейді ғой, сондықтан бұл кемшіліктердің барлығы алдағы уақытта орны толатын болады деген ойдамын. Сонымен мен сіздерге бүгінгі айтайын деп тұрған жаңалығым, бүгінгі айтайын деп тұрған комментім өзімді шок болдырған жаңалық. Бірақ сіздер бұрын біліп пе едіңіздер, білмеп пе едіңіздер білмеймін. Бұл тақырыпта мен айтам, айтпайым деп көп ойландым, ойлана келе айтуға бел будым. Бірақ кейбіреулеріңіздің көңіл күйлеріңізді түсіріп жатуы мүмкін. Көңіл күйлеріңіз түсіп кетсе, кешірім өтінем алдын ала. Бірақ біліп жүрген артықтық етпейді, өте маңызды тақырып деп шештім. Сіздер білесіздер ме, қыздар қауымы, әсіресе әйелдер, аналар, біздің өміріміздің бөлшегі, жалпы өміріміздің қызығы, бір қызығы бала деп жатамыз. Әрбір ана атанып өмірге бала әкелуді әрине қалайды. Кім қаламайды дейсіз, бәрі қалайды. Өкінішке орай кейбір жағдайда Алла тағала ғұмыр бермей, өмір бермей, кейбір балалар, мысалы, кім біледі, бұны Алла білуші, өмірге келмей жатып, ай күні толмай жатып, түсік деген болады. Кейбіреулер қателіктің салдарынан да болуы мүмкін, балаларын алдыртып жатады. Кейбіреулер тіпті іште өлі туылып жатады. Кейбір балалар өмірге келгеннен кейін де шетінеп кетіп жатады. Бұған қарамастан өмір ары қарай жалғаса береді. Бірақ бұның артында қаншама көз жасы тұр, ойлаңыздаршы. Нәрестесінен, баласынан айырылған ананың көз жасындай, соның төккен көз жасымен және сол жердегі эмоциядан өткен нәрсе жоқ шығар деп ойлаймын. Әрбір ана көз алдында бауырына біткен баласынан айырылу, ол қасіреттің қасіреті деп ойлаймын. Ол ешкімге қызық, ешкімге бір керемет жақсы нәрсе сыйлайды деп мен ойламаймын. Тіпті түйе екеш түйенің өзі ботасынан айырылғанда, ботақаным, ботам деп екі көзі мөлдіреп тұрып жылайды дейді. Ал бұл әңгімені, бұл нәрсені неге айтып жатырмын, қыздар қауымы? Сіздер білесіздер ме, мен өткенде ғана осындай нәрсені оқып, естіп, шок болдым. Біз жасарамыз, жас болғымыз келеді, әдем болғымыз. Иә, әрбір әйел, әрбір адам 18.000 ғаламда жаралған, мен талай рет айтқам, 7 миллиард адамның сіз өзгеше жаралдыңыз. Сіз сұлусыз, әдемісіз. Аллахқа осы үшін шүкір айтыңыз. Сіз керемет, ешкімге ұқсамайтын жаратылыссыз. Тіпті Алла тағаланың шеберлігі, бір ағашта өскен жапырақтың өзі бір-біріне ұқсамайды екен. Сенше біз неге бір-бірімізге ұқсауға соншалықты құмар болып кеттік? Қазіргі қоғамда, қазіргі кезде мына қыздар жағы, жалпы әйелдер қауымы, жалпы адамдар жасару, жас көріну, әдемі көріну дегенге өте құмар болып кетті. Иә, мен оған қарсы емеспін. Әдемі болып жүріңіздер. Әдеміліктің үстіне әдемілікті қосу деген не екенін білесіздер ме? Күліп жүріп, нұрланып жүру. Әдемі эмоцияларды қабылдап жүріп, өзіңізден әдемі эмоция шығара білу, әдемі күле білу. Міне керемет. Не нағыз әдемілік, сұлулық деген осы. Сізде бар дүниені сіз ары қарай көрсете алсаңыз, сіз оның үстіне, жақыттың үстіне жақыт қосып, өзіңіздегі кереметтілікті, әдемілікті өзіңіздің мінезіңізбен, жүрегіңіздің тазалығын ұстай білген кезде, жүрегіңізді тазарта бергенде, ешқандай тіпті шаңның тозаңындай кіргізбеген кезде жүрегіңізге сіз міндетті түрде әдемі боласыз. Біздің ішкі әлеміміз бен сыртқы әлеміміз бір-бірімен байланыста. Сіздің ішіңіз қандай, сыртыңызға, бетіңізге шығып тұрады ол. Бетке жағудан қана емес. Ұзын сөздің қысқасы, тоқетерін айтайын дегенім, қазіргі жасартатын кремдер, яғни амала жуающий жасартатын крем деген бар ғой. Қазір қыздар беттеріне салдырып жүрген ботекс, жасартатын клеткалар, жәнегі шетінеп кеткен, шала туылған, өліп қалған нәрестелердің, балалардың жасушасынан алынады екен. Яғни мутациясын.
Прикиньте, мен осыны естіп расымен шок болдым. Осыны бетіңізге салдырып, және кремді бетіңізге жағып жасарып жүрген болсаңыз, ойланыңыз. Білмеймін енді, бұл жасару, бұл әдемілікке көшу, бұл әдемілікті ұстап қалады деп осыдан кейін ойлансаңыз, өзіңіз біліңіз. Бірақ мен бұндайға қарсы болған болар едім. Біз ата дінімізді ұстанумен қатар салт дәстүрімізді ұстанған, және шыр етіп мына өмірге келген әрбір жаратылыстың обалы мен сауабы бар екенін білеміз ғой. Ал сондай сәттерде қиналған, көз жасын төккен ананың қаншама қасіреті мен қайғысынан келген жасару сізге керек па? Біреу білмейді, біреу білет. Осыдан кейін тіпті Алла өзі сақтасын, бастарыңызға келіп атса, нәрестеңізді қандай бір жағдай болып қалса, Алла өзі сақтасын әрине. Көрінген жерде қалдырмаңыз. Ол жайдан жай сізге жаратылыс болып сіздің ішіңізге жайдан жай біткен жоқ. Осыны ойланыңыз. Ойланайық, қыздар қауымы. Өзгеге еліктеп, өзгенің болмайтын бытпырағылығын алғанша, бір қазақтың керемет қасиетін, қазақтың қазақилығын, қоңырлығын сақтап қалыңыздаршы. Біз 10-ын жағайық, 1000-ын жағайық, 5 баттан ба артық дүние, артық. Сізге білмей қалған жоқ қой ол нәрсені беруді. Берді Алла тағала. Иә, күтініңіз. Бар ғой қазір, неше түрлі бар. Коллегем бар, неше түрлі жақсы кремдер бар. Баяғыдағы апаларымыз айран мен сүт жағып тағарған. Сіз дұрыс тамақтанып, дұрыс жүріп, денсаулығыңызды басқадай да жағдайлармен, бет әлпетіңізді, әріңізді, ажарыңызды басқадай нәрселермен келтіруге болады. Ерте тұрыңыз. Намаз оқыңыз. Намаз туралы тоже айтпай қойын, ол өзіңіздің еркіңізде. Әрине, ерте тұрыңыз, дұрыс тамақтаныңыз, сергек жүріңіз, күліп жүріңіз, артық салмақтан арылыңыз. Міне сізге әдемілік. Тағы бір нәрсе айта кетейін, өткенде бір кісі айтып отыр, біз қадірін білмейтін қаншама дүниелер бар ғой. Бір бала жаңағы 2 құлақсыз туылыпты. Сол 2 құлағын салдырту үшін білесіз бе қазір? Америка ол балаға қанша $1000 сұрап отыр? $200,000 сұрап отыр. Ал біз барды не істеп жатырмыз? Бардың үстіне артық қыламыз деп тыртық қылдырып алмайға қалай? Ойланайық. Сіздермен болған мен, қажеттеріңізге жарасын. Тағы кездескенше.